Әдетте ақшада көз жоқ. Тапқан таянғаныңыздың қалай қолдан сусып шығып кеткенін аңдамай да қаласыз. Ақшада тіл болмаған соң сізге «Әй, мен кетіп барамын» деп айта алмайды. Ал сіз ақшаны шашар кезде, оның кетіп бара жатқанын ойлауға шамаңыз келмейді. Себебі ес дертіңіз сол ақшаның орнына қолыңызға түсетін бұйымда, азықта немесе көптен жете алмай жүрген нәрсеңізде болады. Осылай болғаннан кейін табысымнан жинайыншы, сөйтіп ақшалы адам атанайыншы деген қиялыңыз сағымға айналады да кетеді. Жалақыңыздан айма-ай арттырып, өмір бойы тірнектеп жинаған күнде де ол қаражат өлімтігіңізге жетсе жақсы. Немесе ары кеткенде бір ортанқол үй саларсыз, болмаса балаларыңызға азын-аулақ ақшаны мұра етіп қалдыруға жетер. Ал былайша ойлап қарасаңыз, сіздің 40 жылдай уақыт істеп, ілгергі кейінгі кезеңдердегі алған жалақыңыз десте-десте ақша болар еді. Тауып келген бұрынғы сом ақшаны кейінгі теңгені өсім индексін ескере отырып, осы күнгі бағамға шақтағанда 40 жылға алған жалақыңыз жоқ дегенде 100 миллион теңгеге жетіп жығылуы бек мүмкін. Бірақ адам болған соң қалта шығынын жасамай тұра ма? Жалақысын шашау шығармай түгел жиған адам дүниеде жоқ. Сондықтан адам біткеннің көбі 40 жыл еңбектеніп тапқан жалақыдан түк қалдырмай қартыққа құралаққан шығады. Өкіметі жақсы болса, әйтеуір өлмейтіндей зейнетақы берер. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Польшада орналасқан Picadi.com деген халықаралық компания бар екен. Ол интернет дүкендер үшін промокодтар ұсынатын баға төмендету сервисін құрған және әлем бойынша тұтынушылардың қалауын, тауарлар мен қызметтердің құнын, жалақылардың деңгейін зерттеумен айналысады, статистикалық есеп жүргізеді. Міне осы компания әлемдегі қай елдің адамдары қанша миллион доллар жалақы таба алатынын кестесін жасапты. Сөз жоқ, көбіміз қанша ақша жинағанымызды айлық көрсеткішпен есептейміз. Ұзақ мерзімге жоспар құрып, жиған тергенін жобалап жұмсаған, қосқан ақшасын саралап жүретін жандар да бар. Егер осындай ұқыпты болған күннің өзінде өмір бойы қанша табыс тапқанын есептеп көрген адам жоқ болар сірә. Ал Picadi.com сарапшылары көз майын тауса талдау жүргізіп, әр елдегі тұрғындардың 1 миллион долларды қанша жыл жұмыс істеп таба алатынын зерттеп көріпті. Олар әр елдегі орташа айлық жалақыны негізге алған. Рейтингке 102 ел кірген, ішінде Қазақстан да бар. Қазақстанның бір тұрғыны 1 миллион доллар жию үшін 219,7 мың теңге орташа жалақымен 245 жыл 11 ай жұмыс істеу керек екен. Бір адам 40 жыл істеуге жарамды деп қарастырсақ, 245 жыл еңбекке 6 адамның өмірі кетеді. Өте қызықты рейтинг кесте. Өркениеті дамыған елдерде бір адам 1 миллион доллар жалақыны көзінің тірісінде-ақ алып үлгереді екен. Мысалы, Швейцарияның орташа жалақы алған тұрғыны 1 миллион долларды 13 жыл 4 айда табады. 245 жыл мен 13 жылды салыстырып көріңіз, айырмасы жер мен көктей емес пе? Демек, Швейцарияда еңбек өте жоғары бағаланады және орташа жалақының өзі әбден қанағаттанарлықтай деңгейде ғой. Австралия екінші орында. Мұнда осы елдің орташа жалақысын алатын адам 1 миллион долларды 20 жыл 1 айда табады. Сонда 40 жыл аман есен істесе 2 миллион доллар табады екен. Сингапурдың адамы 1 миллион доллар жалақыны 20 жыл 2 ай жұмыс істеп табады. Адамдары қысқа мерзімде 1 миллион доллар жалақы жинай алатын елдердің алғашқы үштігін осы Швейцария, Австралия және Сингапур құрап отыр. Олардың ізін ала Люксембург ілеседі. Бұл елде 20 жыл 4 ай жұмыс істеген адамның жалақысының жиынтығы 1 миллион долларды құрайды. АҚШ 5-ші орында. Орташа жалақыны алған америкалықтың 23 жыл 1 ай істегенде табатыны 1 миллион доллар. Жалақысы 1 миллион долларға 245 жыл 11 айда жететін Қазақстан бұл кестенің 69-шы орнында тұр. Көрші елдердің ішінде Әзербайжан мен Өзбекстан тұрғындарының жалақысы 1 миллион долларға жету ұзақтығы бізден алыс емес. Көрші елдердің ішінде Әзербайжан мен Өзбекстан тұрғындарының жалақысы 1 миллион долларға жету ұзақтығы бізден де алыс екен. Әзербайжанда орташа жалақымен 1 миллион
миллион долларды 257 жыл бір ай дегенде, Өзбекстанда 318 жыл 4 ай дегенде қуып жететіні көрсетіліпті. Көршілердің арасында ондай ақшаға бізге қарағанда жылдамырақ ілігетіндерге келсек, Грузия тұрғыны 230 жыл 2 айда, Армения тұрғыны 215 жыл 4 айда, Ресей тұрғыны 191 жыл 9 айда қол жеткізе алады. Ал Пәкістан, Нигерия, Уганда елдерінің азаматтарына 1 миллион доллар табу үшін 400 жылдан астам уақыт қажет екен. Сербияда тіркелген Numbeo деген онлайн жоба дүние жүзіндегі бағалар, қылмыс деңгейі, медициналық қызмет сапасы, өмір сүру деңгейі, тағы басқа жағдайлардың статистикалық мәліметтер базасын жасайтын ғаламдық компания бар екен. Жоғарыда аталған Picadi.com халықаралық компаниясының зерттеушілері қанша жылда 1 миллион доллар табу жайлы кестені жасар алдында орташа жалақы туралы мәліметтерді осы Numbeo компаниясының numbeo.com порталынан алған екен. Мұнда елдер бойынша міндетті жарналар мен салықтарды есептемегендегі орташа айлық жалақы көлемі шығарылған. Бірінші орында тұрған Швейцариядағы орташа жалақының мөлшері біздің теңгеге шаққанда 3 миллион болады екен. Швейцария 9 миллионға жетер жетпес халқы бар, теңізге шығар жолы жоқ, табиғи байлығы да жоқ, бірақ ауыл шаруашылығын дамыту арқылы әлемнің бәсекеге қабілетті үздік 10 экономикасының қатарына кіріп отырған ел. 2018 жылғы деректе Швейцария 50,1 миллиард доллардың өнімін импорттап, бірақ өзі 303,886 миллиард доллардың тауарын экспортқа шығаратыны көрсетілген. Швейцариядағы орташа жалақының өзі 3 миллион теңге болса, жоғарысы қанша болғаны? Олар үшін 5-6 миллион теңге жалақы деген үйреншікті нәрсе болар. Қазақстандық танымал журналист, елдегі жүздеген жас мамандардың ұстазы Қайнар Олжай бірер күн бұрын әлеуметтік желіде қызық жайтты жариялады. Ослода оқып жүрген қызы Жайнаның әдемі бір оқиғасын көпшілікпен бөліскен екен. Назар аударарлық маңызды нәрсе, оны сөзбе-сөз келтіруді жөн көрдік. Жайнаға екі жауап: «Бізден емес, Норвег үкіметі тарапынан» деп басталады. Ары қарай қайнекең: «Ослода магистратурада оқитын қызымыз ол елде жұмыс істеуге рұқсат сұрайды ғой». Сондағы бірінші жауап: «Құрметті Жайна, сіз студент болғандықтан аптасына 20 сағат жұмыс істей аласыз. Сонымен бір шағын ұжымға қосылады. 4 күн 5 сағаттан еңбек етеді. Ай бітіп жалақы бергенде санаса, әкесі Қайнар Олжайдың республикалық телерадио корпорациясы басқарма төрағасының орынбасары болғандағы жалақысымен шамалас. Әкесі ол ақшаны аптасына емес, күніне 20 сағат жұмыс істеп табатын. Жайна ойланады, бәлкім олар салық ұстауды ескермеген шығар. Анығын білу үшін елдің салықты қадағалайтын құзырлы органына хат жазады». Сонда оған екінші жауап келіпті: «Құрметті Жайна, сіздің жалақыңыз өте төмен болғандықтан салық ұсталатын шекке жетпейді». Әкесі Қайнар Олжай зейнетке шыққан кезде 110 мың теңге зейнетақы белгілеп, оған қосылатын қордағы тиын-тебеннен салық ұстаған біздің үкіметті 69 мың теңге ге асырап жіберсе шіркін деп аяқтаған. Өтте орынды наз емес пе? Мұндағы 69 мың теңге балағат сөз айтқан адамға салынатын айыппұлдың мөлшері. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.